Қарма. Мен қарманы тұран балығынан жасадым. Ең бірінші балықты алып, жақсылап жуып, тазалап аламыз. Қазанға су құйып, отқа қойып қайнатамыз. Себебі балықты қайнаған суға пісіреміз. Су қайнаған соң балықты саламыз. Тұз саламыз, бір жуа тазалап саламыз. Жуа сорпаны таза әрі дәмді болу үшін саламыз. Балық пісем дегенше қарапайым бешбармақтікіндей қамыр илейміз. Жұмыртқа, тұз салып, салқын сумен иінін қандырып, бастырып қоямыз. Жуа турап, бетіне қара бұрыш салып, тұздыққа дайындап қоямыз. Балық пісем дегенше қамырды жайып, дайындап қоямыз. Мұнда қамыр әдеттегідей бешбармақтың қамыры сияқты жұқа болып жайылады. Тестіні қаттырақ етіп илеген дұрыс. Қарма өте тойымды тамақ. Жуаның бетіне сорпаны құйып, ең төменгі отқа қойып, қайнатамыз. Яғни тұздықты дайындаймыз. Піскен балықты түсіріп аламыз. Кішкене суытып алып, балықтың тікенінен тазалап, қармалаймыз. Балықты тікенінен тазалап, қармалаймыз. Яғни балықты сол үшін қарма деп атаған. Бұл өте дәмді болады. Тікенін мұқият отырып тазалау керек. Тек қана сүйектері қалады. Балықты қармалап болған соң, қамырды кішкене жалпақтау етіп, яғни лапша сияқты кесеміз. Мен мұнда шағын 2 жайым жайдым. Яғни үйдегі кісілердің санына қарай дайындайсыздар.
Қамыр піскен соң сорпасын сүзіп құйып аламыз. Яғни видеода көргендеріңіздей етіп. Қазан ішінде қамыр қалады. Бетіне тұздықты сүзіп алып, жуаны бетіне саламыз. Және жаңа қармаланған, майдаланған балықты бетіне салып, жақсылап араластырамыз. Бұл жерде балық, жуа және қамыр бір-біріне дәмі сіңіп, өте керемет дәм береді. Бешбармақтың тәлкесіне түсіріп аламыз. Сорпасын бөлек ішуге болады, яғни қарма өзі бешбармақ типтес тамақ. Егер видео ұнаса, менің каналыма тіркеліп қойыңыздар.